Мұқағали Мақатаев. Ана, сен бақыттысың, жыламағын. Ана, сен бақыттысың, жыламағын. Жай түсіп, жатқанда да құламадың. Тәңіріңнен мен едің ғой сұрағаның. Сондықтан да жыламағын, жыламағын. Бармын ғой, тірімін ғой, қасыңдамын. Өлмеймін, мен өзіңдей асылданмын. Таусылып, өз-өзіңнен шашылмағын. Байырғы берекеңді қашырмағын. Мен сенің қанықпын ғой көз жасыңа. Өзің кепіл төрт басып төз басыма. Екі жыр жазсам саған бірін арнап. Ана деп жаздым ылғи сөз басына. Тәңірім, кеше көрсін кесірімді. Аспанға жазам сенен есіміңді. Ана, сен бақыттысың, тербете бер. Құба талдан иілген бесігіңді. Ақиқ ақын Мұқағали Мақатаевтың 90 жылдығына арнап «Үш бақытым» өлеңін оқып беремін. Ең бірінші бақытым — халқым менің, соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын, қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым — тілім менің, тас жүректі тіліммен тілім дедім. Кей кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тілімнен түңілмедім. Бақытым бар үшінші — Отан деген. Құдай деген кім десе, Отан дер ем. Оты сөнген жалғандарың барсың ба, ойланбай ақ кел дағы отау менен. Бақытым, Мұқағали Мақатаев. Ең бірінші бақытым — халқым менің, соған беремін ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын, қымбаттырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым — тілім менің, тас жүректі тіліммен тілім дедім. Кей кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тіліммен түңілмедім. Бақытым бар үшінші — Отан деген. Құдай деген кім десе, Отан дер ем. Оты сөнген жалғанда жан барсың ба, ойланбай ақ кел дағы отау менен. Түтін түтет, өз өрбі көгере бер, немерелер көбейсін, шөберелер. Жадың болса, жақсылық күтпегейсің, от емес, оқ сұрасаң менен егер. Үш бірдей бақытым бар алақанымда, мені мұндай бақытты жаратар ма? Үш күн нұрын төгеді аспанымнан: Атырау, Алтай, Арқа Алатауға.